Жоспар бойынша кезекті түсірілімміз Малинина көшесіндегі мекенжайда болу керек еді. Алайда ол көше Астананың картасында да жоқ болып шықты. Көпбалалы Виктория Кизарованың үйін еріктілермен бірге әрең таптық. Балалар үйінде тәрбиелендім. Кейін тұрмыс құрып, 5 баланы өмірге әкелдім. Күйеуіммен ажырасқаныма көп бола қойған жоқ. Мемлекеттік жәрдемақы алып тұрамын, бірақ ол жетпей жатады. Амалғанша балаларымды жеткізу үшін қосымша жұмыс істеймін. Кіші қызым бір жасқа да толмаған. Көпбалалы ана осы аядай ғана бөлмені жалға алып, екі ұл мен үш қыз баланы тәрбиелеп жатқан жайы бар. Еріктілер жұмысы туралы әлеуметтік желі арқылы біліп, оларға өзі хабарласқан. Жақында ғана колледж студенттері келіп, көмір түсіріп кетіпті. Мұның өзі үлкен көмек дейді ол. Көмекке мұқтаж отбасының балаларына тіс дәрігерлері тегін емдеу қызметін ұсынды. Бұл ұсынысты олар қуана қабылдады. Стоматологи на безвозмездной основе оказывают... Халғаралық тіс дәрігерлері күні қарсаңында Қазақстанның стоматологтар ассоциациясы балалар үйінің тәрбиеленушілеріне көп балалы, тұрмыстық жағдайы төмен отбасылардың балаларына тегін тіс емдеу процедураларын ұсынуды жөн санады. Бүгін міне балаларды қабылдауды бастап жатырмыз. Постоянно по всей территории Казахстана. Даниярдың түгел түстері тұрақты екен, 28 тісі бар екен, прикусы, ана тістемі қалыпты екен, ешқандай ауытқу көрмедік. Тек мына төменгі азу тісінде бір тіс шегі бар екен орта көлемде. Тіс шегін тазалап пломба қойдық бітеме. Осылайша Викторияның екі баласын дәрігерлер қарап, тіс күтіміне байланысты ережелерді түсіндірді. Ал аталмыш шара Қазақстанның барлық қалаларында жалғасын таппақ дейді ассоциация мүшелері.